Қайырлы сабалар, арқадашлар! Мерабы, достлар! Ве бүкін базар күні, демек ефірде кені маматеке яйыны. Ве сізлеріні Дженке Сидометова, Велейлі Асанова қуандыра жақмыз. Достлар, бүгін біз пек мерақлы мевзу, ақта лаф еті жақмыз. Милетіміз арасында олған истидатлы балачықларымыздан таныш еті жақмыз. Бізім баларымыз эпосы истидатлы. Ама бүгін біз конкурс ве яршыларының ғаліплері ақында айта жақмыз. Мен сенден разым. Бізді истидатсыз бала йоқ. Әр кез өз севген сасында муваффақиетлі олмаға тұрыша. Мен білесем бізім небетеке рубрикамызда жевап берген досларымыз де бөйлі балар. Базы вақытлары, әв айванчықлары бізге дост еріне олалар. Оларыны севеміз, оқшаймыз, яқшы бақамыз. Балалар арасында әң севілген әв айванчығы не екен? Менде бұл мұшық, мен оны ашыта ұмыртын ойнайым. Оның атынан екіштірам, ве оны ады Гарри Поттер. Оле балаба, оле культісте. Менде бар әкі мұшық. Олар зипачық, мен еңіштірарым, оларға аш берерім. Менде бар папугай, әкіде не бар, бірісі мәвіп, бірісі сарым. Емек берем, су берем оларға, базы вақыт ойнайым олармен. Менде... Үч көпек бар, бір мұшық, мен ұндан, ұна аш верем, ойнайым ұндан. Менің мұшығымын ады Мурзик. О, себе ойнамаға, да, и фахну. Әрдіғыт, мен кейденде, лята, басамақ. Барда, Бекли, Нюшка бар бірдіне, и Мұхтар. Мұхтар бабан, на Нюшка бұлын. Орны севейім, глажу, да, ашатыйым. Менде әрде бар мұшық, мен оларнен ойнамайым, и оларны бақмайым. Бойлы суал ве жевапларыны дүндеген сон, чоқ истидатлы балаларымыз олғанына пек хубанам. Эбет, ойлы, чынки инсан доғанда истидатнен доған. Доғры, ве білесіз мү, достлар, инсанның истидатты аққында бір чоқ китаплар язылған. Бұ мевзуда алимлер чалыша. Алимлерінің айтқанына көре, истидатның 8 чешіті бар екен. Не қадар чоқ, машала, ве чешіт сааллардаки истидат фархлы яшта пейда ола екен. Мерақлы, яяшыларға көре истидат жедвейлеріні білесің ма? Білем, меселі музыка, ресім, математикада истидат геншілікте пейда ола екен. Ябашқа салаларда. Әдебият ве илім салаларында есе истидат бұйық яшта ачыла. Бек мерақлы мәлімат, сағы о жәнекен. Ясенің не саадау истидатны бар, Лейлі? Мен шығыр ұқымыға пек севем. Машала, демек сен өз күчіні әдебиятта сынап бақмақ мүлкін. Сен өсе ерілдамыға сивесін, е? Әбет, есен қайдан білесін? Емен бізім яйынымызды баққам да? А, мен қатырладым, яйынымызда бұ ақта лаф еткен еді. Аджаба бізім небетеке елефхіміз кім ақында ола жақ екен? Мен білесем бұ суалене жевап бермек үчін лефхамызны бақмақ керек. Сейретеміз, достлар. Бізім өсіп келеятқан несіліміз өз истидатларыны ашып, чешіт сааларда муафақиетлі қазаншыларыны әлде еткенлері пек қуаншылы бір әдісе. Ана-бабалар үчін өз баларының истидатларыны ашмақ, ве оларға қол тұтмақ бұйық бір іш. Айны бөлейінште өз муафақиетлеріні Риянаның ана-бабасы да қазанды. Бүгінгі қараманымыз ақта башында тәжі, ақлында есе сайылар деп айтмаға мүмкін. Сөз Бақчысарайның вице-қыраличесі, менталь арифметика бойынша ғалибе кубығыны қазанған Риана Абдурашитова ақында кете. Бұ қызшық Бақчысарай вадисінің елдісшығыдыр. В самом раннем возрасте, по дороге в садик, там, или в город, мы там выходили, они там
она, глядя на небо, там, видит облака, говорила там, ой, это вот на такую-то цифру похоже, там, в деревья там увидит, там. Ну, во всем она видела только цифры, цифры, цифры. И решили мы вот как-то вот отдать ментальную математику. Она с удовольствием это пошла, и ей очень это нравится. Кеченлері Қырымның ескі байтақтында Бақчысарай қыраличесі деген бір конкурс олып кечкен еді. Бізім бүгінкі қараманымыз бұл конкурста іштірак етіп, өзіні дүлбер, вепек ақылы қысчы қолғаныны көстерді. Риана арифметикадан да мирақылы шай білмеген ақында айта. Мен мантыққа, түшінме тезлігіне, сайларнен судоку ве дегер тапмаджалар чезмеге пек севем, деп айта Риана. Белкіде қысшықның әсапқа олған бойлы севгісі, оның менталь арифметикада кечірілген олимпиадаларда ғалібе қазанмаға йол ачқандыр. Чүнкі тек тасавур етін. 74 олимпиада іштіракчысынден Риана ос категориясында бірінжілікні әлде етті. Вот моя деревня, вот мой дом родной. Вот качусь я в санках по горе крутой. Вот свернулись санки, и я на бок хлоп. Кубарем качуся под гору в сугроб. И друзья-мальчишки, стоя надо мной, весело хохочут над моей бедой. Все лицо и руки залепил мне снег. Мне в сугробе горе, а ребятам смех. 118. Ләкен бүгінгі қараличеміз бұй еңішлерді тоқтамаға істемей, ода чок өгрініп, өз ғалибелеріні үкселемеге істей. Бақчысарайының вице қараличесі халқылар арасында тарқалған бір ибарені дәредетте. Бұ да ақылы қысшықларының дүлбер олмасы. Бізім Риянамыз әм ақылы, әм пек дүлбер қысшық. О атта дүлберлік конкурсы вақытында қысшықлар ойын ве ер істедатларыны көстерген заманлары мақсус экранда өз арифметика бүлгілеріні сынады. Риянаның менталь арифметика бойынша чезген мисалеріні жүре азалары калькуляторда сайып етішмеділер. Велбетте бұ дүлбер қысчық бойлі аджайып нәтижелер көстерген соң өз қалібесіні елде етті. Рияночка очень талантливая девочка. Она умничка, участвует в разных конкурсах, очень ответственная. Меня как организатора конкурса «Принцесса Бахчисарай» очень удивила. Не только меня, удивила весь зал. Является он по ментальной математике абсолютным чемпионом своей категории. Что я хочу сказать? Наверное, огромное спасибо родителям за то, что вырастили такую красивую девочку, умную. Ну и пожелать, наверное, ей успехов, чтобы она дальше нас продолжала радовать. Оның ана бабасы қысшығынен пек ғұрырлана. Ве айны заманда баланың дүлберлігі ве математикаға олған авесі қайсы бір сойындан кечкендір деп бұры-бұры арасында мұнақашалар кечірелер. У мамы большие были способности математики. Часто, когда она в малом возрасте, в младшей школе, решала контрольные, учителя говорили, как ты к этому пришла. Она не могла объяснить, но вот у нее было свое видение. Машалах балаларымызға, ләкін мен бөле левхаларыны баққанда башқа бір шая қылыма келе. Сені фікірлеріні мен аңладым, Лейлі. Сен ішкірлік ақында айтасын ғалба. Әбет, гүзел нәтижелерге әтмек үшін балбан әмек керек. Менде істедат бар да, мешірлық вен мұвафақиетлік мана өзі келір деп отырмаға керек мей. Әр бір үште ғайрет керек. Бұны чеберлікілерді чалышқан мұберлерімізді білелер. Сәлем алейкум, сәлем алейкум, бізім севімлі достарымыз. Эфирде чебер үчіклер рубрикасы. Ве бүгін біз сізлернен өз елерімізнен гүзел шәлер япмаға огрені джеміз. Менім адым Лиля. Менім адым Сабина. Лиля тата, біз бүгін не япа джамыз? Бүгін біз кәғыттан япылған гүзел чечекні ясамаға огрені джеміз. Демен белесем әнді вақыт қачырмайып, ішімізні башламақ керек, доғыры ма? Доғыры. Сен насыл реңкіні сәчіп аласың? Қырмызы. Қырмызы, мені қайса сары олажақ. Бірінжіден, достар, біз кәғытна аламыз, ве оны мана бөле ұзынлықта екіге қатлаймыз.
бізге жүдвел керек. Доғры, жүдвелге қалемна аламыз, ве кағытның мұна ашылған тарафындан 4 сантиметр өлшеп сызық япамыз. Доғыры, машала. Енді достлар, пек диққатлы олмақ керек. Біз кәғытымызны мұны қатланған тарафындан аламыз, ве бұл сызыққа қадар мұны боле тар-тар кесіп аламыз. Енді біз кәғытны алып, мына бойле ачамыз, ве терс тарафына қатлап, мына бойле япыштырмаға керек, ама доғыры дегіл де біраз ер қалдырып. Мына бойле парча пейда ола, достлар. Бойле парчадан бізге 2 дәне керек олажақ. Оларына азырлаған сон, бір қаждаққаға четке аламыз. Ве башқа түске кечеміз, яны ешіл түске. Оның үшін бізге мына бойле кәғыт парчачықлары керек олажақ, ве бойле таячықлар. Ве енді бақыныз насыл біз әрекетлер япамыз. Доғыры, енді мына бойле парчаны алып, мына бұл олған таячыққа сармаға керек. Нәтижеде мына бойле чечек пейда ола. Гүлге ұшай. Сенікі гүлге, менікі мен белесем да чоқысы пападиеге ұшай. Мен белесем өз елерімізнен бойле чечеклеріні ясасақ, азбарда соғық ава олғанда біле, олар бізім одаларымызны яраштыражақ ве кейфімізні көтерекек. Біз үсе сізлерінен келеджек сеферге қадар сағлықлашамыз. Дослар, көріш кенге. Сағлықнен қалыңыз. Бұл рубрикамызны азырлаған достларымыз керчіктен де әмек пек севелер. Керчіктен де бал құрчықлар кебе чалышалар. Белкі бізні баққан достларымызда да бойлы істедат пейда олыр екен. Белі инсанлар айтаки, әр бір істедатны инкешаф етірмек керек. Бұ да доғырылав, чүнкі өз өзінден бір шей пейда олмай. Леген базы инсанларға әр шей қолай беріле. Демек, оны істедаты чоқ ма? Йоқ, олей шей олмай. Біз о инсанына четтен бақамыз, оның әрекетлеріні бөлмейміз.
Онын үчін бізге қолай көбі көріне, ләкін ойлы дегіл. Анладым, әрекет кетішінде іштірак әтмеген сон, әр шай қолай кебе беріле. Мен де башта ойлы түшіне едім, ләкін өзім үрлап, маматекеде іштірак әтіп башлаған сон, бұ іш қолай дегіл анладым. Мен еңімізға азырлағанда, мираклы бір шай қадым. Инсаны кезелі олған істедат да бар екен. Сен насыл түшінесін? Бұ дұғыры ма? Бөлі шей да бар. Ве базы да кезелі істедатлы олған адамға ярдым етмек керек. Чынки базызда істедатлы инсан пек өнтенчақ олмасы мүмкін. Мен ісе істедат ақында да бір шей оқыдым. Істедат чешіт сааларында олмасы мүмкін. Меселі әв беклегінде ве базаржылықта. Әбет чевречі тіке бақсақ, істедат әркезді бар екен. Оны тек көрмек керек. Доғры, мұнашымды бізі мұқбірлеріміз істедатлы қараман аққында левқа азырладылар. Келіңіз сейретейік. Халқымыз арасында не қадар істедатлы балларымыз бар. Біз белесек, оларны эпосыны сайып біле оламамыз. Олар чешіт-чешіт саларда іштірак етіп, ойс муафақиетлігіні көстеріп ғалибе қазаналар. Ерве ойынлар, ресамджылық, чөлмекчілік, спорт веда чоқтан-чоқ йонелішлер. Бізім балларымыз әрбір саада не қадар ішкір олғанына көстерелер ве бұйық ұнванларға наил олалар. Қызшықлар арасында ең популяр ерджылық ве ойынжылық саларыдыр. Қырым татар балачықларының чоқысы тамам бойле төгереклерге баралар. Башында ади бір хобби олып көрінсе біле, бұ саада бұйук нәтижелерге етмеге мүмкін. Бұ балачықлар чешіт ярышларда іштірак етіп, өзлеріні белле етелер, бізі милли мәдениетімізні дүнияға көстерелер. Тамам бойле балар саясынде дүнияда қырым татар ерве ойынларынен танышалар. Оғланлар арасында ісе чешіт спорт секциялары пек популяр. Күреш, бокс ве карате сааларында оғланларының ең чоқ еңішлері бар. Базы вақытлары балларымыз пек генч олғанларына бақмадан Қырым ве атта Русия чемпионлары ола білелер. Демек, халқ арасында юрген гүзел бір ибареге әркезіні құлақ асмасы керек. Яни әрбір генчіміз істедатлы, оларның істедат ве істеклеріні тек доғыру юнелте білмек керек. Бұл сөзлеріні біз севімлі ве халқымыз арасында әнді белі ашчымыз Герай Додой ақтады айта білеміз. Да бір қач вақыт әвелсі бұл генчіміз Милетел каналының әң мешур елдізі еді. Герайның азырлаған емек ве татлылықлары кім сенілі қайт қалдырмайды. Оның ойс мұхлислері пейда олып башлаған еді, чүнкі герайның аш ве шекерлеме тарифлері қолай ве милетіміз арасында пек бұйық істекнен пұшырыле. Кім біле белкі келеджекте герай ойс аятына айны емет ве шекерліклерінен бағылар. Иджади юнелішлерде илерлеген досларымыз ісе әрбір санаткер кабы ағыр ве енішлі йоқышлы йолларыны кечмеге азыр. Бұл геншлеріміз істедатының әрбір чешітінде олғаны кабы, юксек севейлерге етмек ве муафақы етлі олмақ үчін пек чоқ чалышалар ве ой семеклеріні аджымайлар. Біз де сізлерге, дослар, қолайлы йоллар тілейміз. Сағы осын мұберлеріміз, пек мерақлы левқа азырлағанлар. Көргеніміз кібі, достылар, істедатлы балларымыз пек чоқ. Бізім балар өз істедатларыны бір чоқ ерді сынап бақалар. Бұ сааларыны сыраласақ, мерақлы жедвелі ғыр. Кел бұ жедвеліні мен башлайым. Ве бірінші сыраға интеллектуал істедатыны қояйық. Лейлі, мені мерақландың. Сен не ақында айтасын? Мен ос істедатыны ментальны арифметикада сынған балар ақта айтам. Эбе, дұғры, сонки заманларда мүппек популяр саа олды. Экінші басымақта ісе, ер ве ойын ілі ұрашқан баларымыз ақта айта білем. Бұ сұраға мен де кірем. Эбет, мен білесем сені әм ерджі, әм актерлік істедатын бар. Айны сенінгі күбі, Лейлі. Ләкін мен спорт істедатларыны аққында айтмаға істейім. Бөле істедатлары олған балар әм спортнен, әм ойынларнен оғыраша білелер. Эбет, олар амелиятта дай ақшы өгірінелер. Ересімлар, оларының істедаты насал ола? Ресімлар көрген шейлеріні фезаи акс әтмеге білелер. Мерақлы білгілер, демек бізім балар қараман олып осы жеклер. Бізім тарихымызды бойлы инсанлар бар екен.
Бу ашық умерлер ғазы герайлар. Олар әм хан олған, әм музыка жылы олғанлар. Чүнкі бу адамлар пек истидатлы екен. Оларының сырасына Исмаил Гасприскинны қатырмаға мүлкін. Гасприски бәкчі сарай башы олған, кетаплар чықырған, тіржіман газетасыны нешір әтті. Көргеніміз күбі достылар, бір инсан о қадар ішіні бежерген. Демек бізге де ұмытылма ер бар. Шымды ісі достылар, келіңіз, истидатлы вешкер достымыз сақында левға бақайық. Базы инсанларының истидаты балалықтан белі ола. Айдер Меметов оларының сырасында. Яш әдебиятшы Айдер Меметов 2008 сенесінің 5 сентябр күні Бақшасарай шәрінде дүнияға келді. Біраз өскен соң Бақшасарайда ерлешкен бала бақшаларының біріне барып, қырым-татар группасында тәрбиеленді. Өзінің язычы истидатына Айдер тап о заман көстеріп башлады. Анда бірінші шиырыны язды. Бұ шиыры да қыш аққында еді. Айдер Қырымның гүзел табиатыны, манзараларыны, мевсім деңішмелеріні пек севе. Оның үчін бұ мевзоларда чешіт шиырлерде яза. Яз бітті, күз келді, япрақлар сарарды, балалар атланды, вемекте башланды. Менді чантаны алдым, вемектіп кемен тез чептым. Яқшы балалар алырым, анамны бабамны хуандырырым. Бірқач елдан соң Айдер өз әйлесінен Ақмезжетінің яңы сарабус қасабысына көчті. Мұнда да бірінші сыныф қабарды. Айдер мектепте пек яқшы оқи. Шындыки вақытта о үшінші Б сыныфының талибесі. Мен мектепті ән чок севем литературное чтение ве математика. Мен чок олимпиадаларда іштрак еттім. Рус тілінде, литература чтениеде, окружающий мирде, математикада. Бізім генчі істедатымыз тек шиырлерде гілдей күчік икейлерде яза. Икейе язы башламасының да мирақлы тарихы бар. Бір күн маха мені әнішті, бақшыш епті, боку пек олған еді. Мен оны адыны Симба қойдым. Сон вақыт кечті, мені қардашына мұшықны бақшыш еттілер. Айша она ады хаплан хойды. Сон мен бахам олар хауға етелер. Кече вахыт олар дост олған еделер. Емен сегенедім бұны үчін икеянызны язмаға. Боле тарифлерден соң Айдерны пек мераметлі ве айванларыны севген оғланчық кабы огренеміз. Язычы достымыз шыр ве икеялер язғанына бақмадан шахмат ойнамаға ве математика мисалерыны де чезмеге пек бегене. Айдер Меметов пек чох әдебиат ярышмаларында іштірак етіп, ғалибелеріні қазанды. Оның әсерлері ісе арманчы қадлы балалар мәжмуасында дәрчетілі. Бүгінгі күнде Айдер өз күчіні Миллет телеканалында сынап баққа, яғни біздің Мамадеке программамызда чықышлар япа. Үміт етеміз ке, біздің достымыз милетіміздің белі инсанлардан бірі. Мені бұнда іч шубем йоқ. Истидат ве тырышқанлық бір ерге келсе, пек гүзел олыр. Бұның үчін мектепте де яқшы оқымақ керек. Әбет, оғымызде насыл іш тұрмаса, оны яқшы япмаға керек. Бірінші ішіміз бұ мектеп. Чүнкі мектепте оқығанда, чоқысы балалар өз истидатыны ача. Әбет, меселі математикадан истидат олғанны, тек бұ дәрсіні оғырынгенде анламаға мүлкін. Әдебиетіні ісе әдебиет дәрсінде. Дәрс дегенде менім ақылыма мирақлы ве файдалы рубрика келді. Келіңіз сейретейік. Саламу алейкум, рахматуллахи ва баракатух. Кені пейғамбер фендіміздің хадислерінен танышмаға девам етеміз, и хадислерінден бірісінде пейғамбер фендіміз бойлы бұйырды. Юрегінде бір зерре қадар, яғни бір уфачық қадар кибір олған бір инсан дженетке кіріп олмас. Бұ хадистен біз не анаймыз, балачықлар? Демек ки, кибірлі, қопай бір адам дженетті ері йоқты. Чүнкі бөлі адамлар башқаларыны ашағы көре, башқаларға қаршы бөлі юксектен даврана, е башқаларын ақына кіріп ола. Оның ақында сізнен бір икейінен пайлашмаға істейм. Күндерің бірінде бір бай қорантаның тек қызы олған Айлин деген бір қыз чық яша екен. Оларын әві санки бір сарай кібі бұйук ве гүзел екен. Айлинның істегені әрші аман олай екен. Ойыншақ істесе оны алалар, машина чық істесе оны алалар, не істесе аман керчекліше екен.
Айлин пек хузурлу ве бақтлы бір омур сүрдіре екен. Лекен күмерін бірісінде баба амансыз бір хасталықтан обыр дүняға көче. Ве Айлин үчін бұ дүняда бұтын зевк біте, бұ дүня оның үчі санки қапана, ағыр күмер кечере, ве бұнда сонра ішкі мен дост олмай. Әмді әр вақыт байлық ішінде, болық ішінде яшаған бір қызчы қолғаны үчін асчық кеберлі олмаға башла. Яңи башқаларына өзінден ашағы көре, олар фуқари, олар да бұй ек деркен, ве бөлі кеберлі бір қыз олып осе. Янындаки қомшысы есепе ек фуқари екі тәне балачық яша екендер. Кене анасы бабасынен. Ве бұ балалар әр күнана келе екенер оны ойынға чағырмаға, ләкен Айлин ешбір шекілде дәветке қаршылық берме екен. Я бұл фуқарилермен менің не ішім олажақ деп, бөлі өз кеберіні көстере екен. Күнерден бұрысынде бұл фуқари балачықлар чапа-чапа Айлинның евіне келелер, қапын тақылдаталар. Айлин істемейіп қапыны ача, олар айталар. Тез бізім евімізге келмек керексін, чүнке бабамыз хасталанды, ама оның сана айтажағы пек мұйым бір хабер бар екен. Лекен Айлин, я бұл фуқари адамын мана айтажағы не? Мұйым хабер ола білір, бар ма жам, деген. Балалар да жанлары ағыртып евіне қайтқаны. Бабасы кене оларыны еллаған чағырмақ үшін. Балар кене чапа-чапа келдірер. Сенің бабан өлмезден егел, мені бізім бабамызға сақылы алтынларын қайда оғанларына айтқан. Яңи банк әсабының номерісіна айтқан. Егер сен барсан, бабамыз сана бұл манатажақ, весен оны алып олажан. Айлин давай шашырған, яңи меселе ақчыда. Тез-тез чапа-чапа келген, ләкен енді кеш. Бұл қомшысы, фуқари қомшысы енді жанны берген. Айлин пек кедерленген, ве башқа тараптан өзінің яныш бұл әрекетіні анлаған. Я не үшін мен оқадар күбірлейім, не үшін мен оқадар қопайым, не үшін башқа инсанларын өзімден ашағы көрем. Шынды мен не қадар шейден махрум қалдым, яңи ақчылардан марум қалдым, енді бір вақыт тапып олмам, насыл оларын алмаға. Ве оқадар инсанлардан, достлардан да марум қалдым. Пеғамберіміз не айтты? Юрегінде бір зерре қадар, бір уфачы қадар кибир, ғурур олған бір инсан дженетке кіріп олмаз. Ади адам олайық, еркесіні гүзел көрейік. Башқаларға қаршы да да мүләйім, да да мераметле олайық ке Аллах да бізні сепсін, бізні бағышласын. Ел вақыт пек чоқ достымыз олыр, дайыма елімізде берекет олыр иншалла. Ожаларымызға сағ оныз дейміз. Бұ рубрикамыз бізге пек файдалы ола. Эбет, бұ рубрикамыз истидатымызны доғыры қолланмаға ярдым еті. Анлағаныңыз кебе достылар, яйынымыз пек файдалы шекілде азырлана. Біз әр кезге әм үгленже, әм файда олып деп тұрушамыз. Бізім небетіке рубрикамыз азырлаған Лиля Мұғберіміз ойледі түшіне. Достар, бүгінгі программамызда біз бірчоқ яңы ве мераклы сөздерін ешіттік. Әлбетте, оларын әзберлемеге керек ве бойлелекнен ана тілімізді бүлгілерімізні зенгінлештірмек керек. Белли – известный. Ярыш – конкурс. Алим – ученый. Куч – сила. Ишкерлек – трудолюбие. Эмек – труд. Сабыр – терпение. Исрар – упорство. Гайрет – усилие, усердие. Мешур – известный. Гызля – скрытый. Мына бойле гузель қарым татар мүйтінде яңы сөзлеріні өгренмеге да мираклы. Біз өсе шымдылық сөзлерінен сағылықлашамыз. Бізім рубрикамыздан айрылмаңыз, ве ана тіліміздің гузель біліңіз. Бүгін бір чоқ яны сөз қолландық. Мен өзіме де бір қач сөз салды. Мен бұл рубрикамызны пек сүйем. Бүгінгі яйынымыз соңына келді. Ве кележек автаға же, көрішкенше.